Абай хакым мусулман. Он ичинде толук мусулман. Мусулмандын ичинде арине ол Ханафи мазхабынын белдүү өкүлү. Сенин мектебине келетин болсак, биз Абай хакымдын диний жазган мәтіндеріне қарап отырып, 38-ші қара сөзі, Алланы жаратушыны сипаттаған өзінің еңбектеріне қарап отырып, біз Абай хакімді бірден сүнниттік бағыттағы Матуриди ақидасындағы қазақтың үлкен көрнекті ғұламасы деп айтуға толық негіз бар. Қара сөзі негізгі аты Китабы Тасдиқ, имандылық кітабы деген сөз. Өз заманында Абай хакім оны ауыл балаларына медресе, діни медреседегі оқу құралы ретінде жазған. Іші толығымен діни мәтін. Оны әдебиетші адам түсінбейді. Оны тарихшы адам түсінбейді. Оны тек қана ислам танушы, оның ішінде де ақида саласын меңгерген маман ғана тісіп атып оны қарай алады. Мысал келтіретін, бұрынғы жас кезімізде, бала кезімізде сол сөзді бір-екі рет оқып мен түсінбегем. Не нәрсе мен оқып? Кейін дін оқып, ақида оқып, ақиданың ішіндегі қағидаларды оқығаннан кейін барып түсіндік. Мысалы Абай хакім айтады сол жерде, Алланың зәти сипаты алтау, субутиі сегіз дейді. Бұл нақты Матруди ақидасының еңбегіндегі жаңағы Алла тағаланың сипатын сондай бір классификация дейді ғой, бөліп қарастырған ережелері. Нақты медреседе сол дін ғұламаларынан алғанын қазақи ғып жеткізіп отыр. Бұл Абай хакімнің бір қыры.